Армысыздар, құрметті телекөрермен, оңтүстік телеарнасында бүгінгі әңгіме хабары эфирде. Мен Серғали Жарылқасынов. Хабарымыздың кезекті саны. Кешегі президенттің кезекті жолдауы туралы айтамыз. Оның ішінде АЭС туралы қазір уақытта көптеген талқыға түсіп жатыр. Біз осы және референдумның негізгі өтетін жүйесі бойынша кейін ақпараттармен бөлісетін боламыз. Ендеше студия қонағымен таныс болыңыздар. Шымкент қаласындағы Өзбекәлі Жәнібек атындағы Оңтүстік Қазақстан педагогикалық университетінің ректордың уақытша міндетін атқарушы Гүлжан Сүгірбаева бүгін бізде қонақта. Гүлжан Дәулетбекқызы, сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе. Ал енді біз қазір уақытта көп талқыға түсіп жатқан АЭС туралы айтамыз, бірақ оған дейін кешегі президенттің жолдауы туралы сіздің жеке өзіңіздің субъективті пікіріңіз білгім келіп отыр. Өзіңіз білетіндей, президент 9 бағыт бойынша нақты тапсырмалар берді, сол бойынша жұмыс атқарылып жатыр. Оның ішінде педагогикалық мамандыққа да аса мән берген болатын. Өз төңірегінде өзіңіздің ойыңызды білдірсек. Әрине, жылда осындай жолдау қазақстан халқына жолданады, бірақ әр жолдау өзінің ерекшелігі бар. Биылғы ерекше президент өте көп мәселені экономика жағына, экономиканың өсу мәселесіне көңіл бөлді. Сонымен қатар педагогтарды дайындау мәселесіне де аса мән беріп айтты. Ол педагогикалық университеттерде білікті маман дайырлау мәселесіне қатысты. Сондықтан біздің университетте осы бағытта жұмыс атқарып келе жатыр әрине. Өйткені ұстазды дайындау, ол бүкіл ұстаз ертеңгі күні тек қана мектепте емес, бүкіл елде де өзінің пікірі бар, ойы бар, ойы озық адам. Сондықтан сондай толық адамды дайындау әрине өте жауапты маманды, өте үлкен мәселе және жауапкершілік. Ол жауапкершілікті біз сезінеміз. Сондықтан жылдан жылға біздің университетке түсетін мектеп түлектерді сапасы да санда өсіп келе жатыр. Мысалы, биыл біздің университетте 8 мыңнан астам студент оқып жатса, оның ішінде алтын белгі иегерлері 200-ден астам. Биыл түскеннің ішінде 70-ке жуық алтын белгі иегерлері, 173 үздік білімгерлер. Ол әрине біздің ерекен болашаққа да деген үлкен қадам, және де болашақта осы кеше ғана мектеп бітірген мектеп түлектері 4 жылдан кейін дайын маман болуына біз әрине көп күш жұмсаймыз. Осы бағытта біздің университетте 67 білім беру бағдарлама бар, қосарланған мамандықтар дайындаймыз. Сондықтан жылдан жылға сапа өсті деген себебім, биыл мысалы 95% біздің түлектеріміз жұмысқа орналасты. Ол деген біздің түлектерге сұранысы өскені, және де мектептерде де ол кісілерге жоғары талап қойылады. Қазіргі таңда Шымкенттің өзінде 100-ден астам мектептерінің директорлары біздің түлектеріміз. Бұл мәселеде әрине біздің ұжымызда мысалы 54% ұжымның ғылым кандидаты, докторлар. Биылдың өзінде 17 ғылым докторы кандидаты біздің оқу орнымызға келді. Оның бірнеше себебі бар шығар деп ойлаймын. Өйткені қазір Қазақстанда біздің университет педагог университетінің ішінде 3-ші орында тұр. Және де жылдан жылға біздің рейтингіміз өсіп жатыр. Ал рейтинг өскен кезде де сұраныс бар. Біз ұсыныс береміз, ал халық осы ұсынысқа өзінің, әрине, жаңағы ұсынысқа өзінің, мысалы, Шымкенттің өзінде, биыл мен осындай картина көріп отырмын, біздің талапкерлердің ішінде Шымкент қаласының түлектері көп келіп жатыр. Ол деген сенім біздің университетке, және де сапалы, білікті мамандар сабақ береді деген халық соған сенеді. Ол сенімді артуға біз әрине дайымыз. Биыл мысалы бізге 40 орын докторантураға берілді, 480 орын магистратураға берілді. Ол ондай болмаған жағдай. Соны бәрін толық игердік, тек қана магистратурада кішкене қалды. Бірақ докторантураға бізде биыл түсіп жатқан жаңағы талапкерлер өте жоғары деңгейдегі жас жігіттер, жас қыздар. Ал бакалавриатта
бакалавриаттың өзінде, мысалы, екі шет тілі мамандығына айлсы 6.5, 7.5 жаңағы айлсы бар талапкерлер түсіп жатыр. Ол біздің мұғалімдердің алдына үлкен сондай мен талап қойып жатырмын қазір. Сол студенттердің, жаңа түскен түлектердің мектеп түлектеріне жақсы білім беру үшін әрине өз біліктілігін арттыру. Соны Қасым-Жомарт Кемелевич оған ерекше мән берді. Ерекше тоқталды. Біліктілікті көтеру. Сол үшін біз жылда өзімізде бөлеміз ақша білікті көтеруге, және мемлекет академиялық, мысалы, ұтқырлық бойынша біз Түркияда, Польшада, Ресейде, және де болашақ бағдарлама бойынша, мысалы, біздің қазіргі таңда 6 біздің қызметкеріміз Турцияда Гази университетіне, Анкара университетіне барып жатыр. Ол ертең күні ол кісілердің мынау ұстаздық өз қызметінде үлкен серпін береді деп ойлаймын. Үлкен біліктілікті арттыру ғой. Жақсы, енді уақыт жетіп жатса тағы тоқталармыз. Тағы да бір үлкен тақырып тоқталайын деп отырмыз. Президент өзінің жолдауында айтты АЭС туралы, референдум арқылы халық шешсін. Салынатын, салынбайтын. Енді қазір түсіндірме жұмыстары, ақпарат көздері барлығы жұмыс істеп жатыр. Енді осы төңірегінде сіздің пікіріңізді білгіміз келіп отыр. Жалпы осы АЭС салудың пайдасы қандай, нендей маңызы түсі бар? Сіз не дейсіз бұған? Мен ойлаймын, мынау Қасым-Жомарт Кемелевич халыққа сенім білдіріп, мынау 6 қазанда референдум өткізу мәселесінде сондай шешім қабылдады. Ол батыл шешім. Өйткені басқа халықтарда өз елімен ақылдаспай-ақ та АЭС соғып жатыр ғой. Ал бұл іс-шараның маңыздылығы неде? Мен өзім сол қалалық штабта мүшесі ретінде соны айтқым келеді. Өйткені халық это азаматтық қоғам. Азаматтық қоғаммен әрине бірге жұмыс істеу керек. Үкімет және де үкіметтің жаңағы құлақ асатын үкімет дейміз ғой. Үкімет халықтың пікірін білу керек. Өте мен өзім үшін де бұл маңызды. Өйткені мысалы оған дейін біз АЭС-тің қай жерге салынатын, АЭС-тің қажеттілігіне аса мән берген жоқпыз. Қазір мына 3 аптаның ішінде енді физик ядерщик болмасақ та сол мәселе бойынша өте көп мәлімет алдық. Жан-жақты өзіміз, Және де мысалы өзімізде де осы мәселе бойынша зерттеу жүргізген. Бізде биология кафедрасында экология пәні бар. Экология пәні әрине мынау қоршаған ортаны зерттейді. Сондықтан бірнеше жыл бұрын кезінде академик Балабеков Ораз Садынбекович бастаған бір топ ғалымдар созақта уранды зерттеген кезде олар бірнеше зерттеудің нәтижесінде мынау қоршаған ортаға олар зиян келтірмейді деген шешім зерттеудің нәтижесін шығарған. Оны қазіргі таңда біздің ғалымдар қалың халыққа шығып соны айтып нәтижесін айтып жатыр. Халық білу керек. Не үшін салынады? Өзім жеке пікірімше АЭС әрине қажет. Әрине өмірде неге себептен? Біріншіден жасыл экономика. Оның қоршаған ортаға мына ықпалы қанша деген мына көмірден де басқа жаңағы энергиялық көздерінен өндіруден қоршау ортаға зияны ондай емес. Екіншіден АЭС-тің неге президент оны аса айтты, мән беріп атыр, өйткені АЭС бізге қазір өте қажет. Энергия тапшылығы, энергия тәуелділігі, қанша дегенмен біздің халқымыз қазіргі таңда өте көп, әсіресе соңғы кезде инвестиция салынып жатыр біздің экономика. Үлкен-үлкен заводтар салу үшін әрине энергия көзі қажет. АЭС сол барлық талаптарға сай келеді. Және де қазіргі таңда оны 2-3 сұрақ бар, бүкіл елді мазалайтын. Кім салады? Кім салуда оны шешім қабылдау үшін қазіргі таңда біз бір шешім қабылдауымыз керек, салу керек, қажет или қажет емес. Екінші мәселе, оны қай жерде салынады? Оны Балқаш
қасында салуды қазіргі таңда АЭС-тің үшінші поколениясында қоршаған ортаға ешқандай зиян келмейтін оны ғалымдар дәлелдеді. Және де мынау пайдаланған су қайда кетеді. Қазіргі таңда АЭС-те пайдаланатын кішкентай ғана таблеткалар, урандық таблеткалардың өзінің 4 граммдық таблетка. Оны қайтадан да өндеуге болады. Оны қайтадан пайдалануға болады. Және де ол процесс ош айтқаны замкнуты. Бір процесс. Содан кейін әрине үшінші мәселесі маман дайындау. Қазіргі таңда бізде кадр мәселесі. Қазіргі таңда біздің Қазақстанда 5 білім бағдарлама бойынша кадрлар дайындайды. Өзіміз институтымыз бар, ядерный физики Алматыда. Содан кейін ұлттық университеттерде осы кадрлар дайындалып келе жатыр. Және де жылдан жылға физика, ядерлік физикаға сұраныс көбейіп келе жатыр. Мысалы, биылдың өзінде физика мамандары барлығы физиканы тапсырғанда грантқа ие болды. Оны біз өзіміз көріп отырмыз. Өйткені мынау өндірісті дамыту үшін, мынау АЭС-ті салу үшін әрине мамандар қажет. Содан кейін төртінші мәселе, кім жұмыс жасайды ол АЭС-ті? Қазіргі болжам бойынша 8000-дай адам жұмыспен қамтылады. Демек жұмыс орнына ашылады. Жұмыс орны, жұмыс орны. Және де ол АЭС 10-15 жылдың ішінде салынады. Оған қатаң бақылау жасайды, оны өздеріңіз білесіз, естіген шығарсыз, МАГАТЭ өзінің бақылауын алады. Әрине, әр этапта ол жұмысты қатаң бақылауда болады. Сондықтан мен өзім сенімдемін. АЭС-тің бір жағынан салу қажет. Ол қанша дегенмен біз қандай өмірде сұрап жатырмыз. Қарасақ, экология, басқа да мәселе өте көп, бірақ бәрінен қорқа берсек, онда ешқандай даму болмайды. Ал даму болу үшін энергия көздері бізде, әсіресе өндірісті дамытуда энергия көздері арзан болу керек және сапалы. Қазіргі таңда өзіміз Шымкент қаласының тұрғыны ретінде айтқым келеді, электроэнергия өте көп, тарифі де көп. Ал АЭС салынған кезде олар күрт төмендейді және өндіріске де өте қажет. Жақсы. Иә, президент меніңше дұрыс шешім қабылдады. Халық өз шешсін. Яғни 6 қазанда референдум болып, сол арқылы әр Қазақстан азаматы менің дауысым не шешеді деген сияқты емес, сол кәдімгідей белсенділік таныту қажет деп ойлаймын. Ал енді өзіңіз штаб қызметін айтып жаттыңыз ғой, жаңа солдың бір мүшесісіз. Енді сіз өзіңіз басқарып отырған үлкен оқу ордасында мына оқытушы профессорлардың мынау ойы қалай болып жатыр? Олар қандай пікірлерін білдіріп жатыр? Референдумға қаншалықты қатысамыз деп жатыр? Осы төңірегінде өзіңіз айтып өтсеңіз. Біріншіден біз Қазақстан Республикасының азаматтарымыз. Өзіміздің президент қолдамағанда, әсіресе біздің жоғары оқу орнында істейтін қызметкерлер, ұстаздар, жоғары білікті адамдар. Олардың білімі де жетеді, жаңағы қызметінде де өзі функциясы да мемлекеттік саясатты жүргізу. Оны түсініп алу керек. Біз мемлекетті қолдай отырып, әрине өз ой-пікірлерімізді айтамыз. Біздің коллективтің өзінде 2-3 аптаның ішінде әр түрлі жаңағы топтар келіп, біріншіден Ерлан Жахан Құшанов келіп, ғалымдармен кездесті. Ол мынау АЭС атындағы ЮКУ-да өтті. Содан кейін мәжіліс депутаттары келді. Болат Нәжмединұлы келді. Ол кісі де өз пікірін айтты. Бір сағаттың төңірегінде жұмыс атқарды ол топ. Содан кейін кеше ғана бізде бір топ сенаторлар келіп кетті. Айгүл Қапарова, Нұртөре Жүсіп. Сөйтіп ол кісілер өз пікірлерін бөлісті және сұрақтарға жауап берді. Қазіргі таңда біздің коллективте, ұжымда АЭС туралы өз пікір қалыптасты деп ойлаймын. Өйткені ең басында мәселелер өте көпті, студенттерімізде көп сұрақ қойды. Қазіргі таңда мен көріп отырым, даму бар, өйткені ілгері жүреді, өйткені пікірді, ойды, содан кейін ғалымдарымыз өз ойларынды айтты, содан кейін әрине ұжымда бір ауызбен біз азаматтық борышымызды орындаймыз деп есептеймін. Өйткені біз
сол топты бастамасақ, мұрындық жасамасақ, президент қолдамасақ, біз мемлекеттік саясат қалай жүргіземіз? Ол біздің азаматтық парызымыз деп ойлаймын. Жақсы, ұжымда демек пікір қалыптасты, түсінді, білді. Жақсы, енді біз қазір шынын айту керек, неден қорқып жатырмыз, неден күмәнданып жатырмыз. Яғни, оның мынау қауіпсіздік жағына үлкен аса мән беріп жатырмыз. Әркім әртүрлі өздерінің пікірін білдіріп жатыр. Енді осындай пікір қалыптастыру үшін де физика бағытындағы, экология бағытындағы мамандармен де тілдесіп көрген шығарсыздар. Олар не дейді? Жаңағы айттым ғой, бізде экология мамандығы бар, физиктер бар. Сондықтан әр біздің кездесуге олар келіп, өзінің ғалым ретінде пікірін айтады. Біз мысалы Қазақстан халқы ассамблеясында бірнеше этномәдени бірлестер бар. Олар күніге біздің физиктерді, химиктерді, экологтар шақырып жатыр. Өйткені әр адамның көкейтесті мәселесін сұрағына жауап беретін ғалымдар бар. Олар нақты, мысалы кеше ғана аналар кеңесі бізде кездесу өткізді. Шымкент қаласының аналар кеңесі бар. Ол кісілерді біздің университетті шақырып, біріншіден біздің университет тынысымен танысын деп, екінші мәселе осы АЭС-ке байланысты. Олар рахмет айтып кетті. Өйткені жай адам сөйлеген ол басқаша. Ғалым айтса, оған сенім, әрине халықта да сенім бар. Өйткені олар ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Жаңа айттым ғой, бірнеше жыл біздің сонда зерттеулер жүргізілді. Сондықтан халықта да мынау қаланың өзінде бірнеше мектептерге бардық, әр түрлі ортамен кездестік. Сол кезде біздің ғалымдарымыз өздерінің нақты сұрақтарға нақты жауап берді. Мына қоршаған ортаға зияны, енді ондай зияны жоқ. Болды қоймайды. Иә, да. Сондықтан әсіресе мысалы мына көмірмен салыстырғанда, гидроэлектростанцияның жаңа электроэнергияның жүйесімен салыстырғанда қоршаған ортаға олар өте зиян келтіреді. Мен өзім Қарағанды қаласында болған кезде көргем, Қарағандының қасында ТЭЦ мысалы, Теміртау алсақ, үлкен кәсіпорындардың қасында қардың өзі қап-қара болады. Ал мысалы қазір Созақтың өзінде ол таблетканы шығару үшін өте жоғары деңгейдегі кәсіпорын бар. Ол кәсіпорын бірнеше жыл жұмыс істеп келе жатыр. Оның қоршаған ортаға зияны келтірмейтін біздің ғалымдар дәлелдеді. Жақсы, енді жаңа аналар кеңес туралы айттыңыз ғой, өздеріне пікірін білдіріп жатсыз деп жатсыз. Енді осы аналар кеңесінің төрайымы ретінде де сұрағым келіп отыр. Ол кеңесте де қандай пікір білдіріп жатыр? Енді әрине қарсылық бар ма, әлде толыққай бір ауызымен келісіп отыр ма, қалай, не деп жатыр? Әр топ келген кезде, мысалы кеше аналар кеңесі жиналды. Бір 20 шақты аналар, өте білімді, білікті аналар, ел тәрбиелейтін аналар келді. Содан кейін сол кездесуде біздің ғалымдар өз пікірін білдірді. Кейін кері байланыста олар рахмет айтып кетті. Өйткені көп мәселенде, мысалы, ғалымдар қандай сұрақта, сол мен жаңа айтқан сұрақтарға жауап берген кезде нақты-нақты мәліметтер айтты. Мысалы, уранның зияны, уранның және де бір мәселеге жақсы тоқталды кеше біздің ғалымдар. Мынау Созақтағы біздің уранды өзіміз уран өндіріп өзіміз пайдаланбайтыны айтып кетті. Және де қазіргі таңда әлемде 28 атомдық электростанция салынады. Жоғары, мысалы, оның кері әсері болса, Францияның өзінде 50-ге жоқ атомдық электростанция бар. Біздің Қазақстанда көрші елдерімізде Қытайдың өзінде қателеспесем 20-дан астам. Иә, 20-дан астам, иә. Қазіргі таңда олар барлығы, мысалы, өзінің технологиясына сенбесе, жаңағы көбісі мынандай сұрақ қояды. Бізде жаңағы неге сондай үрей туады? Өйткені бізде Семей полигоны болған ғой. Бірақ Семей полигоны ол қару жарақты жаңағы сынақ жасаған. Бұны шатастырып алмау керек. Шатастырмау керек. Ал бұл жерде бейбіт тұрады. Бейбіт және де жасыл экономикаға сәйкес келеді. Содан кейін ертеңгі күні біздің өндірісте де өнімдерді шығарған кезде олардың сапасы да, бағасы да төмен болады. Қазақстанда білесіз, біздің өнімдер өте жақсы Қазақстанда шығарылады. Бірақ олар әлемдік
жаңа рынка шығармайды, өте бағасы өте жоғары, біз энергиямыз қымбат. Сонда аналар кеңесінде бұл мәселені талқылаған кезде мен де айттым, сіздер ертеңгі күні өз отбасыларыңызда, өздеріңіз жаңағы қоғамда, енді олар өздерінің орны бар ғой, сол қоғамда сондай оң пікірді қалыптастыруға көмектеріңіз керек. Және ол кісілерді оны түсіне отырып, сұрақтарды қойды, қандай мәселе болады дегенде. Сондықтан ол кездесуді өте пайдалы деп өтті деп есептеймін. Сондықтан осындай кездесулер біздің университетте, басқа жерде де халық кеңінен қатысып, сол мәселеге аса назар аударып, ертең күні президентіміз қолдайды деп есептеймін. Жақсы. Енді соңғы сауалдың бір ретінде қабылдасаңыз болады. Бұл ұжымдық аналар кеңесі туралы айтып жатырмыз. Сіз және отбасыңыз референдумға қаншалықты дайындалып тұрсыздар? Мен күніге енді деп айтпай-ақ қой, бірақ кешке жақын шай ішкен кезде осы мәселені қарастырамыз. Өйткені әр отбасыда бұл талқыланып жатыр. Әрине, әрине. Өте жақсы. Өйткені мен тарихшы ретінде ойлайым, но қоғамда азаматтық қоғам үлкен бір күш. Азаматтық қоғам қанша деген біз әрине мемлекеттік қызметтеміз, а бірақ азаматтық қоғам студенттер, азаматтық қоғам үйде отырған мысалы аналар, азаматтық қоғам бұл ертең мынау көшедегі жүрген біздің бәріміздің жерлестеріміз ғой. Әрине. Азаматтық қоғам қолдаса бұл мәселеде және ол кісілерге түсіндіру жұмыстары жүргізілсе, халық ақмақ емес қой. Халық түсінеді. Біледі қазір бар. Біледі. Және де айтып жатырмын, осы үш аптаның ішінде мен өзімнің білімім мынау АЭС туралы физик болдыңыз ғой, физик болдым да. Ал басқалары да сондай да пікірде деп ойлаймын. Сондықтан отбасында да біз қолдауға дайынбыз. Кішкентай немерелерім де сұрайды бұл мәселе бойынша. Өйткені естіп жатыр ғой бар жерде референдум туралы. Және де референдум, мен тарихшы ретінде айтқым келеді, референдум ол жалпы халықтық дауыс беру. Ол үлкен мәні бар. Референдум көп мәселеде жасалмайды. Тек қана мынау өте сондай маңызды деген, маңызды мәселеге жасалады. Сондықтан бұл референдум өзінің орны да болады тарихта. Өйткені осы арқылы халық пен үкімет бірлесе отырып шешім қабылдайды. Жақсы. Түйінді сөзіңіз, елге жұртқа айтарыңыз болса, одан кейін сұхбатымызды аяқтасақ. Енді мынау мен ойлаймын, 16 қазанда бәріміз өзіміздің азаматтық борышты орындаймыз. Елде пікір бар, мен бармасам да ол өтеді, мен сізді шешеді деген, ол пікірге мен қарсымын. Өйткені әр дауыс өте маңызды. Біздің еліміз демократия жолында келе жатырмыз. Сондықтан демократия дегеніміз халықтың дауысы, халықтың билігі. Ал халық ертең күні өзіміздің сайланған мысалы депутаты арқылы, өзіміздің ел қалалары дейміз ғой арқылы өз пікірін білдірсе, мынау референдумға қатысса, әрине Қазақстанның болашағы жарқын болады деп ойлаймын. Өйткені Қазақстанда сондай, қазір мен көріп жатырмын, біздің студенттер өте білімді. Ал оларды жақсы бағытқа, дұрыс бағытқа тәрбиелеу біздің қолымызда. Жақсы, жұмыстарыңыз жемісті болсын. Арнайы уақыт бөліп келгеніңізге сұхбат соңында үлкен алғысымды білдіргім келеді. Құрметті телекөрермен, бүгінгі біздің де айтарымыз осы. Осымен бүгінгі бағдарламамызды тәмамдаймыз. Ден қойып тамашалағандарыңызға үлкен алғыс білдіреміз. Келесі эфирде жолыққанша аман сау болыңыздар.